Қайырлы күн қымбатты көрермендер, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Балаларға кәсіпкерлік негіздерін оқытқан қаншалықты дұрыс? Бүгінде бұл сауал біраз жерде айтылып та, жазылып та жүр. Дегенмен, былтырдан бастап еліміздің бірқатар мектептерінде бұл пән қосымша, яғни факультативтік пән ретінде енгізіле бастады. Пилоттық жоба ретінде. Бүгін біз кәсіпкерлік және бизнес негіздер жобасының жетекшісі Нұғман Жұлдызбаев мырзамен осы тақырып төңірегінде сұхбаттасатын боламыз. Қайырлы күн, Нұғман мырза, сіз бізбен бірге байланыстасыз. Енді сұхбатымызды бастамас бұрын, әрине уақыт бөліп сұхбат беріп жатқаныңызға алғыс білдіреміз. Жоғарыда аталған пән жайында, оның мақсат жайында бүгінде қысқаша айтып өтсеңіз. Тағы да қайырлы күн. Жалпы бұл кәсіпкерлік және бизнес негіздері пәні Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының бастамасымен 2019 жылы енгізілген болатын. Жалпы бұл пәнді енгізудің мақсаты, біз оқушыларды кәсіпкер ету мақсат етіп қойғанымыз жоқ, бірақ сол оқушыларға кәсіпкерлік ойлау қабілетін дамыту, өмірлік маңызы бар дағдылар. Өздеріңіз білесіздер, оқушылар оқуды аяқтағаннан кейін мамандық таңдауы тиіс, яғни өмірлік ұстанымдарды шешім қабылдай алу және қарым-қатынас дағдыларын дамыту негізгі мақсат етіп қойған болатынбыз. Түсінікті. Енді алғашқы пилоттық жоба қай қаладан және де қай мектептен басталды? Бұл пилоттық жоба ретінде әрине дайындық жұмыстары тіпті сонау 2014 жылдардан басталған болатын. 2017 жылы 2018 оқу жылдарында пилоттық жоба ретінде бізде 17 облыстың барлық Қазақстанның аймақтарында пилоттық жоба ретінде бір-бір мектептен, яғни 17 Қазақстанның мектебінде өткізілген болатын. Яғни әрбір облыс орталықтарында осы сынақтан апробациядан өткен болатын. Қазір бүгінгі таңда енді қандай да бір аралық қорытындылар бар ма? Жаңағы басындағы сіз айтқан мақсаттың жүзеге асуы жайында. Енді біріншіден біз қазір бір оқу жыл бір циклдан өттік. Мысалы 2019-2020 жылы 10 сыныптың оқушылары бастаған болса, биылғы жыл сол оқушылар 11 сыныпты жалғастырып жатыр. Жалпы негізі біздің биылғы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы оларға әдістемелік қолдау жүргізіп, түрлі конкурстар, олимпиадалар ұйымдастырған болатын. Мысалы қазір осы биылғы жылдың сәуір айында онлайн түрде біз Атамекен Старс атты Атамекен Академия онлайн платформасында біз конкурс өткізген болатынбыз. Оқушылардың белсенділігі өте жоғары, 500-ден астам жобалар болып, бірінші, екінші, үшінші жүлделі орындар ашылай сыйлықтарымыз бердік. Және сонымен қатар біздің оқытушылар да, яғни мұғалімдердің өздері де марапатталып, ноутбук сыйлаған болатынбыз, яғни осы өзінің белсенділігін танытқан. Өздеріңіз білесіздер, біз қазіргі біздің негізгі сауалнамалар бойынша оқушылардың белсенділігі өте жоғары және біздің пәнге деген қызығушылығын атап өтуге болады. Жалпы біздің мұғалімдердің өздері де жақсы пікір айтуда. Яғни себебі неде? Бұл классикалық, яғни дәстүрлі емес, бұнда негізінен геймификация әдісі, яғни ойын түрінде өткізіледі, қызықты етіп. Және бизнес кейстер осы біздің қазақстандық өзіміздің кәсіпкерлердің мысалында өткіземіз және өздеріңіз білетін шығарсыздар, Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының барлық өңірлік филиалдары бар. Сол жерде, яғни әрекеттегі кәсіпкерлерді қонақ дәрістерін өткізу, яғни осы біздің оқу орнымен өндіріспен арасында байланысымыз бар. Сондықтан әрбір кәсіпкер өзінің өмір жолын айтып беретін болса, қандай қиындықтары болғанын, қалай кәсіпкер болғанын айтатын болса, оқушылар бұл өте қызықты өтіп жатыр. Және пандемия болмағанда бізде көптеген жоспарлар бар еді. Әрине экскурсия өткізу немесе қосымша кәсіпкерлік лагерін жоспарлаған болатынбыз. Енді оның барлығын келесі жылға жоспарлап отырмыз. Жалпы бұл оқушыларға өте пайдалы деп есептейміз. Ал енді бұл пән міндетті ме, әлде оқушының қалауына қарай ма? Бұл пән негізінен оқушының қалауына, біз айтамыз, инвариантты деңгейдегі элективті пән дейді. Яғни оқушылар біріншіден біздің пәнді таңдауы тиіс. Өзі таңдау пәндері бар, сол егер кәсіпкерлік және бизнес негіздерін таңдайтын болса, онда бұл пән негізгі сол кестеге сәйкес жүргізіліп оқытылады. Түсінікті. Ал енді мына бүгінгі таңда мысалы әлеуметтік желілерде болсын, өзге де топтарда болсын, ата-аналар айтып жатады, балалардың бүгінгі таңда сабақтан алатын жүктемесі өте ауыр деп. Мына қосымша осындай пән қандай да бір енді оқушыға жүктеме түсірмей ме, қалай ойлайсыз? Енді оқушыға сол жүктеме түсірмес үшін арнайы біз бұл оқу бағдарламасын жалпы мына шетелдік Европаның озық тәжірибелерімен алып оқушыға негізгі жүктеме түсірмейтін деп жасаған болатынбыз. Және
Формативті бағалау, яғни суммативті бағалау негізгі БЖБ, ТЖБ деген не бойынша бізде негізінен баға қойылмайды. Есептелді, есептелінген жоқ деген баға қойылады. Соған сәйкес біз оқушыларға үй тапсырмасымен жүктемей, сол сабақ барысында өзінің идеясын ойлап тауып, соны дайын жобаға айналдыруға дейінгі өзінің логикалық ойындармен және бизнес-кейстермен дайын көрсеткен болатынбыз. Яғни бұл үлкен жүктеме көрсетпей, тудырмайды деп ойлаймыз. Ал енді оқушыларға кімдер сабақ береді? Осы сұрақта әсіресе қызық, өйткені өзіңіз де айтып өттіңіз, бұл жерде жаңағы табысқа жеткен кәсіпкерлер өзінің ойын, жаңағы өмір жолын айтады деп, енді осы тұрғыда. Енді бұл пәнді кімдер береді деген сауалнамаға біз біраз ойландық. Жалпы негізі оқушылармен жұмыс істеу бұл педагогика. Ал негізі мысалы былай қарайтын болсақ, сол балдармен жұмыс жасау үшін ол педагог маман болу керек. Яғни сол мектептің өзінің мұғалімдерін мектептің әкімшілігі білім басқармаларына ұсынады. Яғни ол жерде кәсіпкерлік қабілеті бар. Көбінесе мысалы әртүрлі мамандықтың иелері, мысалы технология пәнінен сабақ беруі мүмкін, немесе география пәнінен, экономика негізгі экономика және құқық негіздері мамандығын бітірген, экономикалық сауаттылығы бар осы мұғалімдерді білім басқармалар тізімен білім және ғылым министрлігіне береді. Білім және ғылым министрлігі бүкіл тізімді осы ұлттық кәсіпкерлер палатасына беріп, соған сәйкес яғни қажеттілік анықталып, сол қажеттілік бойынша мысалы былтырғы жылы 1784 жоспар бойынша 1800 орындалса, биылғы жылда сол 1789 мұғалімді біз біліктілік арттыру курстарын өткіздік. Яғни біліктілікті арттыру курстарын арнайы оқытылған жаттықтырушылар, бизнес-тренерлер оқытады. Бизнес-тренерлер осы ұлттық кәсіпкерлік палатасын арнайы дайындап, барлық өңірлерде өзінің жоспарына сай оқытушыларды, мұғалімдерді біліктілік арттыру курстарын өтеді. Енді біліктілік арттыру курстары арнайы бағдарлама түзілген, яғни бұнда да негізінен кәсіпкерлікке жақын кәсіпкерлікті ойлау қабілеті бар және кәсіпкерлік тәжірибесі бар білікті бизнес-тренерлер біздің мұғалімдерді оқытады, ал мұғалімдер өз кезегінде оқушыларды оқытады. Ең бастысы мұғалімдердің талабы біліктілікті арттыру курстарын өтіп сертификат алу тиіс, яғни біздің пәнді сабақ беру үшін. Арнайы сондай сертификат бар, соны өту керек. Нұрлан мырза, енді сұхбатымызды да қорытындылай келе, жалпы дәл осындай кәсіпкерлік негіздері пәнінің енгізілуі еліміздегі мына шағын және орта бизнестің әрі қарай дамуына қандай әсер етуі мүмкін, және де өскелең ұрпақтың жастайынан осы кәсіпкерлікке баулу қандай эффект береді? Иә, бұл өте жақсы сұрақ. Біздің негізі президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың биылғы жолдауын тыңдаған боларсыздар. Яғни мектептің қабырғасынан бастап жоғарғы оқу орындарына дейін осы кәсіпкерлік пәні енгізілу керек деп айтқан болатын. Себебі бұнда біз кәсіпкерлердің жаңа толқынын дайындаймыз. Яғни егер де оқушы өзінің сабақ барысында мектеп қабырғасынан бастап кәсіпкерлік ойлау қабілетін дамытса және өзін өмірге дайындайтын дағдыларды үйренсе, яғни қазіргі жұмсақ дағдылар дейді, софт дағдылар, мысалы нетворкинг, тайм менеджмент, эмоционалды интеллект, қарым қатынас дағдылары, шешім қабылдай алу, көпшіліктің алдында сөйлеу дағдылары секілді көптеген тақырыптарды біз қамтып отырмыз. Сондықтан бұл оқушының негізгі өмірге дайындығын үлкен септігін тигізеді. Жалпы бұл шетелдік тәжірибені алатын болсақ, мысалы Англияда, Ұлыбританияда бұрыннан бұл пән енгізілген. Мысалы айтатын болсақ, Францияда жеке мысалы шағын кәсіпорындар құрылады мектептің өзінде. Жалпы негізі осы үрдіс бойынша біздің негізі Қазақстанда да, яғни осы мектептің қабырғасына конкурстар ұйымдастырып, олимпиада тіпті біз биылғы жылы жоспарлаған болатынбыз, яғни кәсіпкерлік лагерін. Осындай лагерлерге қатыстырып, конкурстарға, олимпиадаларға қатыстырып, өз жобасымен және грант қаржыландыруға қатысатын болса, бұл оқушының яғни негізі жетістігі және оқушыларға үлкен бір тәжірибе болады деп есептеймін. Жалпы біздің пәнімізді енгізу бұл өте бір өзекті мәселе, себебі Қазақстан 2050 стратегиясын алсаңыз да ең басымдықтардың бірі бұл кәсіпкерлік. Сондықтан оқушы мысалы оқу орнына түсе алмай қалып үлкен бір негізі мәселе туындайтын болса, екінші альтернатива ретінде ол кәсіпкерлігін ашса, яғни еңбек адамының негізгі мәртебесін көтеруіміз керек. Және бұл кәсіпкерлік және бизнес негіздері бізде экожүйе құрылған. Ұлттық кәсіпкерлік палатасы тек қана мектепте ғана емес, сонымен қатар колледждерге де осы кәсіпкерлік негіздері пәні енгізіліп жатыр және жоғарғы оқу орындарында. Ал тіпті келесі жылы 2000
21-ші оқу жылында нау негізгі колледждерге негізгі пән ретінде енгізіледі. Ал енді мектептерге де негізгі пән ретінде енгізіліп, және қосымша төменгі кластардан экономикалық қаржылы сауаттылық енгізілетін болса, нұр үстіне нұр болар еді. Себебі баланың қалыптасуы 12-16 жасында. Сол 12-16 жасында негізгі керекті дағдылармен, керекті біліммен егер нәрлендіріп, оларды үйрететін болсақ, біздің Қазақстанның болашақ кәсіпкерлері осы біздің жастарымыздан, осы біздің оқушыларымыз шығады деп есептейміз. Түсінікті. Ал енді Нұғыман мырза, түйіндей келе, арада бір цикл өткен екен бұл пәннің енгізілгеніне. Осы уақытқа дейін енді ұстаз мамандар, жаңағы сіздер дайындап жатқан білікті бұл саланың мамандары не дейді? Жалпы Қазақстанның оқушылары кәсіпкерлікке бейін бе? Қазақстан оқушылары, әрине, біз жаңа айттық, Атамекен Старс деген конкурс өткізгенде, кері байланыс, негізінен инновациялық жобалар осы біздің оқушылардан шығып жатыр. Яғни біздің мұғалімдерге, біз жыл бойы оларға былтырғы оқыған біліктілікті арттыру курстарынан биылғы да, мысалы осындай әдістемелік құралдар дайындаған болатынбыз. Яғни бұл әдістемелік құралдар біз оқушыларды да және біздің негізгі мұғалімдерді де толық әдістемелік қолдау жүргізіп отырамыз. Жалпы біздің негізгі оқушылардың жобаларын қарайтын болсақ, өте керемет жобалар, қазір енді онлайн болғандықтан тіпті өздерінің IT, яғни сайт құру немесе онлайн бизнес жүргізу негізгі жобаларын біз қарап отырмыз. Қазір өте қызықты жобалар осы мектеп қабырғасында. Енді мысалы кәсіпкерлік лекпезге келетін болсақ, мысалы тіпті Стив Джобс, мысалы болмаса Марк Цукерберг сол студент қабырғасының алғашқы курстарынан бастап өз бизнесін ашқан. Яғни мектептің қабырғасынан бастап өз кәсіпкерлік ойлау қабілетін арттырып, сол негізгі мысалдарды көрсетуге болады. Яғни осы мысалдар арқылы біздің оқушыларымызға үлкен бір мотивация, яғни біздің оқушыларға осындай мүмкіндік беретін болсақ, яғни олар болашақ табысты кәсіпкер болатынына біз сенімдіміз. Рахмет. Рахмет, Нұғыман мырза, енді жаңаға аталған жоспарларыңыз, шаралар жүзеге асады деген ойдамыз, және де кәсіпкерліктің, жаңа оқушылардың арасында кәсіпкерлік сауатты арттыру мақсатында біздің қазақстандық Цукерберг және де Джобстардың саны көбейді деген сенімдеміз. Құрметті көрермендер, естеріңізге салайық, бүгін бізбен бірге байланысты болған кәсіпкерлік және бизнес негіздері жобасының жетекшісі Нұғыман Жұлдызбаев болатын. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасам. Сау саламатта болыңыздар.